Ассаламу алейкум, қадырмен дүгірермен тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Адамға жақсылық жасау ізгі іс, биік белестерге жетелейді. Осылай деген облыс әкімі бүгін жетісулық ерікті Жансая Смағұлованы қабылдады. Мемлекет басшысының алғыс хатын табыстап, кітапты сыйға тартты. Алғашқы бетіне ізгі тілегін жазып та берді. Жалпы облыстық жастар ресурсты орталығының тілшісіне мұндай құрмет төтенше жағдай кезінде еріктілер жұмысын бақпеттерінде насихаттауға қосқан үлесі үшін жасалып отыр. Жансая Өмірзаққызы Жетісу еріктілер ұйымының мүшесі, Жетісу мемлекеттік университетінің түлегі журналист. 2018 жылдан волонтерлікпен айналысады. Облыстық мейірімді Жетісу еріктілер фронт кеңсесінің үйлестірушісі, іскер. Елде төтенше жағдай жарияланғалы бері өңірде әлеуметтік жағдай төмен отбасыларға қолдан маска тігіп таратуға белсене атсалысуда. Жаста болса, еріктілік пен белсенділіктің үлгісін танытып келеді. Еріктілер қызметінің ізгіліктің үлкені кішісі болмайтыны белгілі. Мейірімді Жетісу фронт кеңсесінің жұмысын үйлестіре жүріп, күніне түсетін 300 қоңыраудың ешқайсысын жауапсыз қалдырмауға тырысамыз. Жыл басында 1043 болған ерікті, қазір облысымызда 2033 ерікті жастар бар. Жастар саясаты басқармасы жанынан құрылған Мейірімді Жетісу фронт кеңсесінде жасап жатқан еңбегіміздің, жасап жатқан кішігірім жұмыстарымыздың бір жігер беру үшін берілген өтеуі шығар деп ойлаймын бүгінгі алғыс хатты. Карантиннен кедергі жоқ. Кеген ауданда көктемгі дала жұмыстары қызу жүріп жатыр. Аудан бойынша биыл 7100 гектар алқапқа дәнді дақыл себілмек. Сәйкесінше кегендегі жерімген диқандар осы жылғы егістік көлемін 500 гектарға арттырған. Әр елде жарияланған төтенше жағдайға қарамастан шетелден су жаңа ауыл шаруашылық техникалары жеткізіліп, дала жұмыстарына тың тебін беріп отыр. Шалғай өңір шаруаларымен тілдесіп қайтқан тілшімізге кезек береміз. Қарқарадағы мәди шаруа қожалығы өздеріне тиесілі 80 гектар алқапқа арпа себу жұмыстарын аяқтауға жақын. Биылғы дала жұмысы ауа райының қолайлығына байланысты жылдағыдан бір апта бұрын басталған. Бастапқыда науқанға карантиннің кесірі тие ме деп қожалық иесі қобалжыпты. Десе де егіс ісіне еш кедергі болмаған. Тіпті қожалық биыл Сарыөзектен жеткізілген сапалы тұқымды қарқараға жерсіндіріпті. Айтуынша ерте басталған шаруаны жылдағы мерзімінен ерте аяқтап отыр. Қыста біз қарқарада қар қарым жатады. Топырақтың құнарлығы бәрі жақсы. 80 гектарға екі бұл сеуіп қойдым. Жерім бәрі дайын тұр, құнар сеуіп қойдым, бәрі дайын тұр. Енді картопты енді бастаймын. Бір айта кетерлігі, биыл кеген шаруаларына ауыл шаруашылық қолдау орының көмегімен өндірістік қуаты мығым, су жаңа 10 техника жеткізілген. Белорус елінен сатып алынған бұл тракторлардың тағы жетеуі жуық арада жетеді. Жер жыртумен тұқым себуге таптырмас құрал. Кеген өңірі орталықтан шеткері әрі таулы үстіртті аймақ болғандықтан аталмыш техникалар дала жұмыстарына тың серпін берді, дейді дихандар. Мен өзім лично өз басым 4 трактор алдым. 4 тракторды қазір финанс арқалап отырмын. Қазақ жастың бізге пайдасы, ауыл шаруашылығы көп пайдалы болып отыр. Өткен себебі бір қарасаңыз енді ол 10% беріп отыр қазір биылғы жылға. Биыл аудан бойынша жалпы 7100 гектардан аса жер игерілмек. Оның 4500-ына дәнді дақыл, 2600-іне картоп, қалған 300 гектарына көкөніс егу жоспарланған. Жеремген жандарға жанармай да 165 теңгеден үлестіріліп отыр. Науқан кезінде ешқандай тапшылық туындамады, дейді сала жауаптылары. Биылғы ауруға, аты жаман ауруға қарамастан шаруалар өз жұмыстарын жандандырып жұмыс істейді. Осыдан алған өнімді өзіміздің халыққа арзан бағада баған тұрақтандыру мақсатында үлестіріп беру жоспарлануда. Биылғы жылы ауа райының өте қолайлы болған себебі жылдағыдан ерте көктемгі жұмыстары басталды. Мамыр айының біріне дейін бітіру жоспарланып отыр. Биыл көктем жылдағыдан ертелеу келді. Ел аман болып жер ана шөлдемесе, еккен егінді ертерек орамыз, дейді дихандар. Ал мамыр айының 5-нен бастап кеген шаруалары қара топырақты аймақтың айтулы бренді картоп егуге кіріспек. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Облыстағы санитарлық бекеттерде қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Тексеру постының бірі Қаратал ауданында орналасқан.
Талурган Иштебе таш жолы маңынан күнделікті 250-300-ге жоқ көлік қатынайды. Бүгінгі күнге дейін 4559-ы арнайы тексерістен өтті. Оның 111-де қатынауға рұқсат қағазы жоқ болып, кері қайтарылған. Сес және тәртіп сақшыларынан құралған 4 адам тәулік бойы қызметке қойылған. Бүгін ішкі істер мамандарының 15-і көп реттік арнайы киіммен қамтамасыз етілді. Техника бойынша атап өтетін болсақ, жаңағы залалсандыруға біз жергілікті ветеринарлық бөлімнің арнайы дук автокөлігі және осы жердегі 3 отряд белгіленді дезинфекция жасайтын. Әскери бөлімнен 2 АРС автокөлігі бөлінді. Бұлар жаңағы Үштөбе қаласында жаңағы адамдар көп жиналатын жерде өңдеу жұмыстарын жүргізеді. Шар тарапқа шолу жасайық. Бүгінге әлемде 3 миллионнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 219 мыңға жуық адам қайтыс болды. Дәрігерлер 959 мыңнан аса науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Індетке қатысты әлеуметтік ақпар минут сайын өзгеріп жатыр. COVID-19 вирусы 215 елде тіркеліпті. Негізгісі ақыш. Мұнда індеттен көз жұмғандар саны Италиядан асып түсіп 59 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 1939, Қырғызстанда 708, Ресейде 93 мыңнан асты. Иранда метанол коронавирустан емдейді деген қауесетке сеніп, оны ішкен 700 адам көз жұмды. Бұл туралы елдің денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Бұдан басқа Иранда ақпаннан бері улы сұйықтықты қолданған 525 адам өмірден озған, ал 5000-ы уланып, оның 90%-ы көз жанарынан айырылған. Қытайда оқушылар коронавирустан қорғану үшін арнайы бас киімдер кие бастады. Ұзақ карантиннен кейінгі мектептің алғашқы күні балалар мектепке ерекше дизайндағы үй шляпаларымен келген. Бұл төменгі сынып жеткіншектерінің белгіленген арақашықтықты бұзбау үшін жасалған. Түпнұсқа бас киімдерді ұстаздар ойлап тапқан. Бұл ойда ата-аналар қолдай жөнеліп, өз балаларына тігіп берген. Сондықтан шляпалар әртүрлі стильде және түрлі түсте жасалған. Ресей Біріккен Ұлттар Ұйымының азық-түлік және ауыл шаруашылық саласына 10 миллион доллар аударды. Бұл қаржыны олар Африка елдерінде қаптаған шегірткелерді жоюға бөліп отыр. Салым дамып келе жатқан елдердегі пандемия салдарынан пайда болған аштықты жою мақсатында жасалып отыр. Айта кетейік, сәуірдің ортасында Біріккен Ұлттар Ұйымы Эфиопияда шегірткелер 20 мың гектар құмай, бидай және жүгері дақылдарын жойып жібергенін хабарлаған. Ұйым коронавирус тудырған дағдарыс бірнеше мемлекеттердің жағдайын нашарлататын атап өткен болатын. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Пандемия кезінде облыста тұрмыстық зорлық, зомбылық көбейді. 118 отбасылық жанжал тіркелген. Десе де қылмыс 37%-ға төмендепті. Бұл туралы облыстық полиция департаменті мамандары антикор орталығында өткен онлайн конференцияда баяндады. Орган өкілдерінің айтуынша, төтенше жағдай кезінде көмекке жүгінгеннің басым бөлігі әйелдер. Шағымданушылар отбасылық кикілжің кезінде күйеулерінен жәбір көрген, яғни күш көрсетілген, қысым жасалған. Бұғып отыруға болмайды дейді тәртіп сақшылары. Егер тұлға жабыр көрсе, дереу 112 нөміріне немесе 1301 арнайы дағдарыс орталығына хабарласуы керек. Бір айта кетерлігі, карантин мерзімі басталғаннан бері 12 адам, яғни 4 ана мен 8 бала тұрмыстық зорлық зомбылық құрбанына арналған әлеуметтік қызмет көрсету орталығына орналастырған. Қазіргі уақытта жабыр көрушілер арнайы дағдарыс орталығында әлеуметтік құқықтық көмектерін тегін алып жатыр. Зорлық зомбылық фактісі анықталған жағдайда біз орталыққа жаңа қызмет алушыны азаматшаны қызмет көрсетуге аламыз, қабылдаймыз. Қазіргі кезде тарапта 12 адам қазіргі бізде бүгінгі күні қызмет алуда. Оларға барлық жағдай жасалынған. Қазіргі мына төтенше жағдайға байланысты карантин режимі біздің орталықта енгізіліп отыр. Қосымша жаңадан келіп түсетін зорлық зомбылық құрбандарына қосымша оқшаулау бөлмесін дайындалып отыр қазір. Ол жерде жаңа жуынатын жері, ыстық тамағы бәрі дайын. Құрметті көрермен, әзірге осы. Біз өздеріңізбен сәлден соң қайта қауышамыз.